құрметті оқушылар, ал енді келесі кезекте С тобына байланысты бірнеше есепті қарастырайық. Мысал үшін 21-де 9-шы жаттығу. Бұл жерде есептің шарты мынандай. Суретте салынған график бойынша функцияның ең алдымен анықталу аймағын тауып алайық. Яғни бізде бірінші тапсырма анықталу аймағын табу. Демек, бір деп жазып қояйық, анықталу аймағын табамыз. Бұл жерде көріп отырсақ, функция x-тің минус 3 мәнінен басталып, плюс 3 мәніне аяқталып отыр. Демек, осы аралықтағы мәндердің барлығын қабылдайды. Анықталу аймағы минус 3-тен 3-ке дейін. Мінекей бірінші шартты орындадық. Ал енді келесі тапсырма. Аргументтің қандай мәндерінде функцияның мәні 0-ге тең болатынын табуымыз қажет. Яғни аргумент дегеніміз x-тің қандай мәндерінде y 0-ге тең болатынын табуымыз қажет. Б тобындағы есептерді қарастырған болатынбыз ондай есептерді. Яғни Ox осымен қиылысатын нүктелі бізде функциямыздың y-тің мәні 0-ге тең болады. Міндері Ox осымен 3-те және минус 3-те қиылысып тұр. Демек, мына бір нүктемізде y-тің мәні 0-ге тең. Өйткені y-ға Ox осымен перпендикуляр жүргізетін болсақ, ол 0-ге сәйкес келеді. Демек, x тең болады минус 3-ке және 3-ке тең болған кезде бізде, яғни аргументіміз минус 3 пен 3 деген мәндері қабылдаған кезде функцияның мәні 0-ге тең болады. Өйткені түсіндірдім, бізде берілген функцияның графигі Ox осымен қиылысатын нүктелерде функцияның мәні 0-ге тең болады. Ал енді үшінші тапсырма. Үшінші тапсырмада біз берілген функцияның өсетін және кемитін аралықтарын жазуымыз қажет. Суретте көрініп тұр, мұнда функциямыз бастапқыда минус 3-тен 0-ге дейін, яғни мына жерде 0 мәнін қабылдап тұр, минус 3-тен 0-ге дейін аралықта өсіп жатыр. Көрініп тұр өсіп жатқан y-тің мәндері. Ал 0-ден плюс 3-ке дейін кеміп жатыр. Енді мұны сөзбен жазатын болсақ, үшінші тапсырмамыз. Бізде функциямыздың мәні минус 3-тен 0-ге дейін өсетін аралық. Ал 0-ден 3-ке дейін кемитін аралық. Мінекей осылайша біз берілген суреттегі график бойынша функцияның ең алдымен анықталу аймағын тауып алдық, яғни минус 3-тен 3-ке дейін. Ол әрине x-тің қабылдайтын мәндеріне байланысты. Одан соң аргументтің қандай мәнінде функцияның мәні 0-ге тең болатынын тауып алдық, яғни аргумент минус 3 пен 3 деген мәнін қабылдаған кезде функциямыз 0-ге тең болады екен. Ең соңғы тапсырмамыз, бізде берілген функция минус 3-тен 0-ге дейінгі мәндер аралығында өседі, ал 0-ден плюс 3-ке дейінгі мәндер аралығында кемитін екенін анықтап шықтық. Ал қалған графиктерді осы мысалдың негізінде өздеріңіз шығара аласыздар.